Assalomu alaykum, ardaqta alumet, Tarma Kaspia News telearnasının köz qaraqtı körürmendere. Dal qazır biz Atrau oblysy Mahambet awdany Keng Örüs awıldıq okurguna qarastı Sulo ulttık sporttık oyun sawıq ortalığından söyleyip turmız. Mikrofon aldında men Nurjan Ömürbay. Bugün ulttık sport ulıktalatın kazak tamırımızda kan tulap kalın köpçülük sulap kuanatın sät öykeni Aybındı merekemiz ata zañımızdıñ tuğan gününe oray Süleymen Cup attı Kökbardan Batıs aymaqtıq aşık turnirinin aktık bäsekelerine kuə bolatın bolamız. Osıganğa deyin 8 komanda takımında köksörkeni tuulatıp mınau dalanı kögala şanğa köm jer tabanı tanabın qurıp osı aktık sınğa deyin jetken aktık sında kola jülde üşin sondayaq Altın jülde üçün tartıstı Kökbar dövdüsün tamaşalaytın bolamız. Al dəl qazır sizlerden nazarlarınızga sunulatın kola jülde üçün tartıstı bäseke Batıs Qazaqstan oblısı Oral qalasından gelgen komanda men Süleymen Kurama komandasının arasındagı tartıstı bäseke. Komandalar qazır gözlerinin şalauın jelbiretip aybının asırıp ortağa bettep kele jatkan jayt. Bugün osınau Üçüncü orın için bulatım Kökbar dodasının töreşileri Rahat Orındıbayıp, Rahat Satkalip, Jene Sağadat, Jumurga Zeynekenin esterinizde sala getik. Al endi osı Kökbar'da özünün orını var. Dəl qazırgı aytulu bäsekede 5-ci orınğa taban tiregen Aqjayıqta Atıraumen telemgen Batıs Qazaqstan oblısı Aqjayıq awdanının Kulager komandasının aytulu ökülü Sungat Irzalıyev bawırım men janında otur. Bugün endi Sungat ekemiz öz ara osınau Kökbardıñ dodasın jürgizetin bolamız. Sungat, hoş geldiniz. Hoş geldik, hoş gördük. Men esimim Sungat bolat, osı Aqjayıq awdanı Kulager Kökbar komandasının müşesimin. Rahmet Sungat, 5-nji oryñ kutlu bolsun. Endi Kökbar üşin, Kökbar deyitin asa awır, äri kazak ulttıñ kanın kızdıratın, janın kirgizetin jarısta 5-nji oryñ aluda ülken abıroy dep bilemiz. Sağolduñuzga jaman emes, jaksı jetistikpen barayın dep tursuzlar. Sätlik bolsun. Däl qazır endi sizlerdiñ birge Dayındalıp jürgen azamattar desek de boladı ya, Oral'dan gelip duran komanda. Süleymen komandası da siz üçin tanıs azamattar bolar endi, osı ulttık sporttıñ aynalasında jürgendiktен. Jalpı jarısıñız basталып кеткенге дейин, осы көрермендерге жарыстын басталганынан бастап кандай бир кызыкты тамырды, тамырда кан тулатар керемет сәттер өттү, кандай тартысты оюндардан өттү осы кос командалар айтып өтсөңүз. Ya bu iki komanda öte mıkty komandalardan biri. Süleymen komandası endi jañadan jasakталган, burundan beri jappay Kökbar şawıp jürgen, ülken Kökbarlar körüp jürgen jigittер деген sentir men atayın деген mıkty beldi palwandar. Al mına Oral komandasının şabandozları bu köp içindegi 5-6 bala Ulttık kuramada mana jaksı Batıs Qazaqstan'nın bel şabandozlarının biri, kalgandar jas şabandozlar, öte mıkty şabandozlarmen jasakталган. Rahmet Sungat. Ya dal hazır bugünkü Kökbar jürgizüüşüsü arnayı toptardı tanıstırıp ötüde. Men de esteriñizge salıp ayta ketiyin. Endi alañ iyeleri bugün Süleymen Kökbar komandası деп айтуга болот. Сондуктан конактардан баштайык тааныштырууда. Биринчи номерде Сарсенов Актылек, такымындагы тулпары 70. Экинчи номерде Айткали Мухаммед Али, такымындагы тулпары Мерс. Үчүнчү номерде Темирбек Рахметолла, Көкдоол дейтин сайгүлгүн сайлап келген. Төртүнчү номерде Ерланов Руслан, Аргымак дейтин атты бүгүнкү бабы келиштирип сайыска алып келген. Бешинчи номерде Шияз Мейрамбек, астындагы аты Кара. Бекетов Айберген 6-нчы номерде Карагерди тизгиндеп келген. 7-нчы номерде Иманғазыл Нұрмағанбет, Нұрғасқа есімді атты сәйгүлікпен сайланып келген. 8-нчы номерде Әлшер Темірбаев чемпион дейтін атты баптап алып келген. 9-нчы номерде Сайман Мерлан
Aslında katı 60. 13 nömerde Jandibek Nurmagambet Putin esimde Tulpar'dan Tulpar tizgin deyip gelip otur. 11 nömerde Ömürzak Maman geldi. Tulpar'ın lakabatı Turbo. Jäne 12 nömerde Serikip Beknur Tumar. Al endi alan iyeleri Süleyman komandası nömer 1 Көкбаршы Мұхиден Орынғали, астындағы аты Қазбек, 2-ші нөмірде Амангелді Мерей, Киік есімді атпен, 3-ші нөмірде Төремұрат Вайбек, Спартак есімді Сайгүлікпен, 4-ші нөмірде Сүйінші Қали Бербол, астындағы атының Лақабат Хан, 5-ші нөмірде Байботаев Ниязбек, жұлдыз торын тізгіндеп келіп отыр, Нұрғанат Арзаханов, нөмірі 6 тақымдаған тұлпары Алатау, 7-ші нөмірде Есжанов Әділет, Сарта етті атты Сайгүлік сайлап келіп отыр. 8-ші нөмірде Бекмұрат Есенәлиев, Ақжал дейтін ат үстінде. 9-ші нөмірде Әбдірахманов Ақсұлтан, Ал келді дейтін Сайгүлік сайлап келіп отыр. Нәзен Абай 10-ші нөмірде, баптап мінген Сайгүлігі Месси. 11-ші нөмірде Ермахан Бауыржан, және 12-ші нөмірде Маман Ақжол келіп отыр. Атының аты Чорный екен. Ал олай болса дәл қазір рух беретін тамаша ән мен тартысты бәсекенің басы басталып та кетеді. Бүгінгі енді тартысты бәсекені қарағылды қақ жарып, тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деп туралығын айтатын төрешілер Рахат Орындыбаев, Рахат Сатқалиев және Сағадат Жұмырғазин. Және Келім Ренат есімді осы көкпардың жілігін ішіп, майын ішкен майталман төрешілер, мықты көкпаршылар өздері де осы қос командаға әділ төрелігін айтатын болады. Каспиан Ньюс телеарнасы қашанда ұлттық дәстүрге, ұлттық спортқа жанашыр арналардың бірі ретінде сулы ұлттық спорттық ойын сауық орталығында өтіп жатқан осынау Сүлеймен Кап батыс аймақтық көкпардан ашық турнирді назарларына ұсынып отыр. Ал тулаған тұлпарлар, шулаған жанкүйерлер көкпарға көз тігіп қараған көрермендердің де қатары енді көбейіп келе жатыр. Дәл қазір енді мен жанындағы Сұңғат Бау серкені көтерген қазір Иманғазыл Нармағамбет. 10-ші нөмірдегі Шияз. 10-ші нөмірдегі Нұрмағамбет Чумай деген лақабатпен өте мықты белді шабандоз. Бұл шабандоз айтатын болсақ, жастайынан бері ат үстінде өнер көрсетіп жүрген жас шабандоздардың бірі. Жаста болса, осы батыстың белді шабандоздарының бірі. Сұңғат, енді көпшілік көкпармен таныс емес көрермендерімізде болар. Жарыс қалай өтеді, неше бөлімнен тұрады, қанша минутқа созылады, соны айтып өтсеңіз. Иә, мына көкпар ойыны өте мықты белді шабандоздардың ойнайтын ойыны. Бұған кез келген адам қатыса бермейді, жүректі де білекті жігіттердің ойыны. Сондықтан бұл ойын негізінде екі таймнан тұрады. Әр тайм 20 минуттан. Дәл қазір енді Сұңғат жерде көксеркені іліп алуға тартыс таласты жүріп жатыр, иә? Нармағанбет көтерген болатын қазір 7-ші номердегі. Аударыспақтан 10 дүркін Қазақстан чемпионы. Жалпы енді көкпарда енді көкпардың басы жердегі көксеркен іліп алудан басталады ғой. Ең қиын сол ма, әлде тақымда додаға түскен кезде бір біріне тартысу қауіпті ме жалпы? Бұл жерде ең қиыны сол серкені жерден көтеру. Кім қай палуан мықты, қай палуанның аты мықты сол. Дәл қазір енді 9-ші нөмірдегі Сайман Мерланның біз жерден көксеркені көтеріп алған және айналасына өзінің де топтастарын 5-ші нөмірдегі Шияз Мейрамбек қой дей ме? Иә, Шияз Мейрамбек 7-ші нөмірдегі Нармағанбет Иманғазыл Нармағанбетке берді. Астындағы аты Нұрғасқа. Нұрғасқаны ойнақтатып қазір қасына тартып келатқан Сүлеймен командасының 9-ші нөмірдегі Әбдірахман Ақсұлтан мен
Oral komandasındağı İman Gazıl, Nurmagomed arasındağı tartıs salım var. Yani esep aşıldı. Ya esep aşıldı. Dəl qazı salımğa iyi olğan İman Gazıl, Nurmagomed. İman Gazıl, Nurmagomed Oraldan gelgen komandını alğa bastadı. Esep 2-0. Kadırlı körürmenler, tağda isterinizge sala keteyik. Süleymen Cup Batıs Aymaqtıq Kökbardan aşık turnirdin kola jülde üçün talası dəl qazır sizlerdin nazarlarınızga sunuda. Osınau kola jüldeni taqımdap ауылға жеңіспен аттансак деп тұрған қос команданың бірі Батыс Қазақстан облысы Оралдық команда болса, екіншісі осы турнир иелері десек те болады. Сүлеймен дейтін жаңадан жасақталған Көкпар командасы әзірге таразы басы Оралдық командаға қарай басыңқырақ, өйткені дәл қазір Иманғазы Нұрмағанбет алғашқы есепті ашып салым салды. Иә, бұл жерде қазір oyun oyna alanına çıkıp ketti Serke. Ortada jekpe-jek oyunu var. Jekpe-jekke 2 at dayındıktan ötken 2 jaqsı at birini tiresip kaz bul jerde jılqıların saygülüklerin önerin tamaşalaytın bolamız. Bul jerden Kökbar palvanlar gana emas, attardın da osı Kökbarga qanchalık dikemdigi keudesinin küşü ayağının hali barlıq sınalatı sıyaqsınğa solay ma? Ya bul jerde mana 7-nji nomerdegi atı qağıp кішкентай жирен төбелі шығарып салады. Міне жекпе-жекте міне пас алмасқан дәл қазір суырып алдыға шыққан Орал командасының көкпаршысы қазандыққа қарай сәйгүліктің басын бұрып еді. Жоқ, олай бұл жерде қорғаушылар басын кері қайтарған сыңайлы. Дегенмен де әлі көксерке тақымында кетіп бара жатыр. Бұл 6-шы нөмірлі ойыншы Бекетов Айберген, астындағы тұлпары Қарагер. Айберген 2005 жылғы жігіт екен, е? Сонда қарап отсам, кілең жас жігіттер. Иә, бұл жерде кілең жас шабандыздар жинақталған. Жаста болса, бірақ жақсы чемпионаттарға қатысып, жақсы бил шабандыздар, өнер көрсетіп жүрген шабандыздар. Ya, Бекетов Айберген 2005 жылғы болса, бұл командадағы ең жас ойыншы Темірбай Бәлшер екен. 2006 жылғы жігіт. Яғни 16-дағы жігіттердің осы Көкпарда жүргені қуантады. Яғни ұлттық спорттың Көкпар дейтін біздің көк байрағымызды еңсемізді тіктейтін айтулы спортта жас өркендердің өсіп келе жатқандығы бұл спорттың болашағының жарқын екенін білдіреді. Ал дәл қазір енді есепті тағы да айта кетейік. Алда Орал командасы 2-0-мен көш бастап тұр. Бірақ енді алаң иесі Сүлеймен Көкпар командасы қарап қалмайтын сыңайлы көксөргені тақымға алған бойда қазандыққа қарай шабалатын бұзақта да шабандоздар, палуандар жетерлік. Енді осы екі команданың жеңіс жолындағы кездесулерін бір айтып өтсек. Иә, бұл екі команда екі ойыннан өткізді. Екі ойыннан бір команда ұтып, бір команда ұтылып, енді үшінші орынға таласуда. Көктарда осы Көкпарға 8 команда қатысты, қателеспесек, иә? Қай-қай командалар келді? Бұрыннан осы тек аймақтық емес, республикалық, халықаралық Көкпар додаларында топ жарып жүрген топтар, аты шыққан палуандар, есімі мәшһүр сәйгүліктер бар ма осылардың ішінде? Иә, бұл Көкпар ойында жақсы Қазақстан деңгейінде шауып жүрген аттар бар. Жігіттер де жаңа ұлттық әр облыстың құрамасында ойнап жүрген белді палуандар, сол әр облыстың намысын қорғап жүрген. Бұл жерде сәйгүліктермен шабандоздардың сыналатын жері. Бұл жерде қазір жекпе-жек болып жатыр. Жекпе-жекте Сайман Мирлан 9-шы нөмірді Оралдық жерден көтеруде, аты ыңғай жасап, секені алдынан айналдырып басып шықты. Сүлейменнің 9-шы нөмірдегі
Ақсұлтан деген шабандыз тартуда, бірақ мені оралық шабандыз да бермейді әлі. Көкпар жалғыз адам ғана өзіне барын алатын емес, бұл топтық, командалық шынымен ұйыған ұжымның берекелі бітімнің арқасында атқарылатын үлкен шаруа жеңіске жету үшінде шабуылдап бара жатқан командаласында топтағы азаматты қорғап, жан жағынан бір қоршап, жетелеп алып бару, бұл енді Көкпардың арнайы тактикасы. Жалпы Көкпардан бүгінгі батыс аймағы деп айтайықшы, осы төрт облысымыз қандай деңгейде? Жақсы деңгейде. Бұл неге десеңіздер, осы елден көшпенділер ойны жатыр Түркия елінде. Соған біздің батыс Қазақстаннан, осы Атырау қаласынан сол Көкпар ойынынан бір шабандыз, Абылай деген шабандыз, мықты шабандыз. Сол құрама, ұлттық құрамаға Қазақстанның атын, Қазақстанның намысын қорғау шығайын деп отыр. Олай болса, бізде сол көшпенділер ойыны, бұл күлі тамырын түркіден тартатын ұлттардың ұлы бәсекесінде қазақстандық командаға, оның ішінде Атыраудың атынан ұлттық құрама сапына енген Абылай бауырымызға Алла жар болсын. Ел сенімін ақтап, көк байрақты тұғырына тігіп оралсын деген ниеттеміз. Дәл қазір біз 9-ші нөмірдегі Сайман Мерланның тақымындағы көксеркені ешкімге бермеймін дейтін рухты, жалынды ойынын көк байрын көріп жатқан жайымыз бар. Жалпы Сайман Мерлан көп көзге түсіп жатқан сияқты сұңғат бүгінгі осы үшінші орынның бәсекесінде, қалай ойлайсың? Бұл Сайман Мерлан деген мықты бел шабандоздан бірі, осы жақында аударыспақтан жастар арасында Қазақстанның су жаңа чемпион атанды. Дәл қазір енді оралдық команданың 10-ші нөмірдегі көкпаршысы Жәндібек Нұрмағамбеттің алға суырыла кеткенін көрдік. Неше түрлі маневрлар мен құйтырқы әрекеттермен олай да бұлай ойқастап алаңның ортасында қазандық қарай ұмтылды, бірақ төреші сықырып тоқтатты. Неге тоқтатты енді? Сұңғат, біз сізден сұраймыз ғой. Бұл жерде серкенің бір сирағы мана басылып, бір сирағы сыртына шығып қалғандықтан тартқан кісі оны деген шығара алмайды ешқандай. Сондықтан екі сирағын, серкенің екі сирағын жоғарыға шығарып дұрыстап бассын деп сондай белгілеп жіберді. Көкпар шынымен де әділ ойын, екі сирақты да тақымға басып ап, қарсыласқа мүмкіндік бермей қоюға болмайды. Яғни сирағы көкке қарап, қарсыластың ұстауына да, ұрымтыл тұстан шабуыл жасауына да ыңғай жасап беру керексің, былай айтқанда. Солай ма? Бұл Көкпар ойыны енді 35 килолық серке болады, команда 30-35 стандарттық. Сол 35 килоны бүркітше шүйіріп, бұл салып тақымға басып жүрудің өзі де оңай шаруа емес. Дәл қазір енді тайталасқан сәт. Көксерке оралдықтардың тақымында, дегенменде Сүлейменнің жас палуандары, шабандоздары, көкпаршылары айнала қоршап тартып алып кететіндей әрекет танытуда, бірақ оралдықтар да осалдық танытпайды. Тақымындағы серкені тулатып қазандыққа жеткізіп салым салмай қоймамын дейтін арыны бар сыңай сұңғат. Дәл қазір ойынға қандай баға бересің? Осы сценарийде кете беретін болса, Сүлеймен қанжығасынан қола жүлден суыстып алмай ма? Ойын жақсыз деңгейде өтіп жатыр. Неге десеңіздер, жаңа Иманғазылы Нарма кімнен? Иманғазылы Нұрмағамбеттен Сүлеймен каптың ойыншылары мен тартып алып, жерге түсіріп, және өздері бас шыққан болатын. Жоғары деңгейде деп санасы да болады, ойын жақсы өтуде. Осындай жыл сайын, осындай Сүлеймен кап ойындары әр сайын жыл сайын өтіп тұратын болса, біздің деңгейіміз өсіп қарқтайды деген ойлаймыз. Дәл қазір енді суырылып алдыға шықты, ешқандай кедергі жоқ сияқты салым салуға. Абдрахман Ақсұлтан ал келді дейтін тақымында тұлпарын тулатып шабуылға шыққан сәт. Дәл қазір қазандыққа жақын қалды, салым сала алды ма? Салым барсың айлы. Салым салынды, өте керемет. Бұл шабанды жас болса да бастай болып жүрген 2000 жылғы Ақсұлтан деген шабанды, құтты болсын. Ақсұлтанды құттықтайық. Шынымен алаң иелері ретінде көпшіліктің
көкөйүндө ай биздикилер салым качан салар экен деген сәтти көп күттүргөн жоксуң айлы. Я бул жерде энди эсеп теңесип калатын болсо азыр 2-2 жакта да оюн кыза түшөт. Тең командалар көрүнүп тур. Суңат энди мынау 1-2 деген суусмал эсеп кой э. Таразы басы ап сәтте башка жакка алып кетүү бек мүмкүн го. Я албетте бул жерде энди кишеде оюндарды көрүп жатсыздар. Оюн 3-0 болот биринчи таймда. Экинчи таймда 4-3 менен утулуп калган командалар болгон. Мына энди ар бир спортто өзүнүн статистикасы бар гой. Бир эсеп айырмасы жер мен көктөй болуп кететиндер бар. Көк барда ондай көп кездесе ме? Я булдай оюнда бол жатат. Энди бул аттын үйлөшпөгөнүн бул жерде аттын дайындыгына көп карайт негизи. Энди бизде батысымызда айтады го кишизди найза берди жауга кой деп. Негизи батыр халктын урпагыбыз ошо жерде жакшылап биздин батыстын жигиттери дайындалатын болсо неге чыкпаска деген мыкты оюнчулар неге чыкпаса деген ойдомуз. Энди ошол орайда биз Сүлеймен продакшн, Сүлеймен промоушн ошо спортко арнайы азыр кайратын бөлүп отурган компанияга да алгысыбызды билдиребиз. Өйткөнү тек гана мурун Сүлеймен промоушнду бокстан билсек, бүгүндө болсо Сүлеймен өзүнүн азыр кайратын улуттук спортко, улуттук өнөргө да салып отур. Ата заңдын туган күнү карсаңындагы бүгүнкү көк бар додасы менен аймактык айтыста сонун айкын далел деп билебиз. Дал азыр бир салым салгандан кийин кичкене Сүлеймендик жигиттердин боюна кан жүгүрүп жеңиске деген үмүт эселенген сыңайлы. Суңат, кала ойлойсуң? Я бул жерде Ак Султан басып чыкты мине. Ак Султан жекпе жектен айбын асырып өзүнүн атын ойноктатууда кийик ат сайгиликпен мине суурулуп чыгып атын ойноктатууда. Ал мине ат суурулуп оралдык коргоочулар да ага коргоп жибермеуде. Оралдын энди коргоочулары да мыкты экен. Булар абдан салым салууга мол мүмкүндүк бар эт, деген менде ага муруксат бермеди карсылас команда. Калай болгондо да тажрибеде рөл ойноп жаткан сыяктуу, бирок Сүлеймендин экпини энди-энди башталган сыңайлы. Алаң өздөрүнүкү экенин сезген сыяктуу, деген менде айтып ауыз жыйганча 5-чи нөмірлі оралдык Шияз Мейрамбек көксөргөнү тартып да алып үлгүргөн экен. Талас башталды. Эки жактан да кос-кос көк башлардан дал азыр көксөргө "Сеники эмес, меники" деген үлкөн экпинмен келип таласышы. Дал азыр Сүлеймендик команда көк барды алган сыяктуу, бирок жерге көксөргө түшүп кетти. Көксөргө жерге түшкөсүн, жарыс калай жалгасат? Суңат, айтып отуруңуз көрөрменге. Сүлеймен жерге түшкөндөн кийин азыр бул жерде жекпе жек басталат. Жекпе жектен айбын асырган мыкты шабандыз басып чыгат деген ойдомуз. Жалпы бул көк бар оюну өтө травма опасный. Жанагы жаракат көп алуу мүмкүн оюндардын бири. Сондуктан кез келген жигит катыша бермейт. Азыр энди ак саусак дейт го мурун кезде. Сондай жумуш истемейтин алсыз жигиттер көп болгон кесиринен ошол көк барыбызда мыкты белди жигиттер, айбынды күчтүү жигиттер, таш чайнап кум түкүрөтүн жигиттер аз болуу ошол себептен. Бул улуттук спортту насихаттап тек эл мерейин ашыруу эмес, жаш урпакты тарбиялоодо ошо көк бар оюнунун маңызы бар деп билебиз. Азыр азилдеп да айтады го Суңат, трус не играет хоккей дейтин орус калкынын бир матели бар го, канаты сөзү. Ал хоккейчинин өзү көк бар ойногонго жүрөксүнөт дейтин түшүнүк бар. Чыны менде такымыңда тулап турган тулбарың бар, жан жагыңда жулмалаган каскырдай арландай азаматтар бар. Онун үстүндө жаныңдан келип бирөө согуу мүмкүн, булай келип жулунуу мүмкүн, темир үзөңгө аягың кысылып калуу тагы бар, колуң чыгып кетүү, кулап ат астында калуу сыяктуу кауптун түр түрү бар. Деген менде нагыз жүрөк жуткан азаматтар ошо көк барга келип казак улдарынын айбынды экенин, айбарлы экенин далилдеп жүргөн сыңайлы. Жалпы энди жаракат көп болот деп калдыңыз го, деген менде сол жүрөк чайлыктырып тасаң ойно бир жаракат алуу.
Ya bul jarakat alğandan keyin köp jigittär qaytadan sirkege jerge enkeyuge qaytıp qalıp atat. Negizinde jana aytıp öttüm go, bul oyın degen şınımen de bir batır bahadır ata babalarımızdın osı keng baytaq jerdi jawlap alğan burıngı batırlarımızğa mısalğa başqa yıldın adamları da aytıp olğan mı? Bul jabay kent tabırlar dep bizdin batır babalarımız. Öytkeni kezgen adam bunu atın üstünde oynaqtap yerden 35 kilogram sirkeni bürkütçe süyüre bermeydi. Sonra bizden ata babalarımız da osında keng baytaq jerdi atın üstünde alıp qalğan degen tüsinik osı biz dalil retinde şet jağın körsütip jatqanımız dep tüsinigü kerek. Dal qazı talas tartıs qatıp jürip jatır tipti Süleymen'nin kökbarşısı atından kulap tüskenini görüp jatırmız. Dal qazır endi jerden kök sirke kötörüldü. Oraldıktardın takımında sıngaylı Kazandıkka umtulatın sözsüz, bırak onların da baruna kedergisi saytın Süleymenlik top var. 5-ci nömerdegi Şiyaz Miranbek'tin dəl qazır atın oynaqtatıp, halayda bulay, halda ve hareketlerimen köpçiliktin ortasından ötüp getu hareketi. Cüzögü asa koymağan sıngaylı ya. Kök serke jerge tüsüp ketken sıngaylı. Elgezek ağalarımız katısıp otur, ağaylar bir koşumet bildirip koyarsanız. Bu jer salın boldı. Şiyaz Miranbek 5-ci nömerden atını oynaqtatıp, astındağı atı Karra degen sayılıkpen. Men bu jerde jerge tüsüp ketmeksem, bul kadimgidey Kazandıkka salgan eken, sonundan dal qazır Oraldık komanda esep ayırmasın eseley tüstü. Dal qazır 3-1 esebimen Batıs Kazakstan oblısından gelgen azamattar alğa çıkıp otur. Alğaşık tayımın ayaqtalığına 3 minuttan az vaqt kaldı. Sonundan endi mına başka sporttağı sıyaqtı birinci tayımdan jeñispen çıkıp psikologiyalık tuğuda mağızdı mı Sungat? Ya elbette bul jerde psikologiya öte mağızdı bırak da endi atın mıqtı bolsa kasındağı joldaştarın palvandar mıqtı bolsa qorqatın eşkanday bunun aybı jok. Bun, bu sportta en basısı jürekti bilekti jigittir köp bolur. Qadirli körürmenler, tağı da esteriñize sala keteyik. Атырау облысы Махамбет ауданы Кеңөріс ауылының аумағында орналасқан ұлттық спорттық ойын сауық орталығы Сулодан сөйлеп тұрмыз. Комментатор Нұржан Өмірбай және Сұңғат дейтін Ақжайық Көкпар командасының oyuncusu canında sizlerge olsa Süleymen Cup Batıs aymaqtık Kökbardan aşık turnirden final oyunlarından sıkbat çürgüzüp oturmuz. Dal qazır birinci tayım ayaqtaldı. Demalısqa mümkündük berip atır. Kaspian News telarnası nazarlarınızğa Kengörüstün arnayı Kökbardı ısınıp otur. Arnamızdan alıstamay bizben birge bolıñızdar. Üçinci orın kola jülü kimnin kanjığasında ketedi eken sal gana waqıttan keyin birge biletin bolamız. Дәл қазір алаңға көкбаштар беттеп келе жатыр. Яғни екінші таймда басталып кетті. Иә, бұл жерде 10-шы номерде көтерген бұл 10-шы номерде Нұрмағанбет Жәндібек Нұрмағанбет міне пас алып Иманғазы Нұрмағанбет 7-ші нөмірде Нұрғасқа деген сәйкелікпен шабуыл жасауда. Өте мықты бел шабандоздардың бірі. Салым болатын секілді қазір. Өйткені Салым міне мен аттар құлап қалып отыр аздап. Екі аттың қатар құлаған көріп жатырмыз. Ат құласа да өздері өз биігінен құламады. Нұрмағанбет пен Нұрмағанбет аттары ғана үйлесіп сыңайлы. Ойындарында да бір ұйқас үйлесім бар сияқты Сұңғат, қалай ойлайсың? Иә, бұл екі шабандоз алға сүйреп топ бастап жүрген шабандоздардың бірі.
Енді мына жерде жас шабандоздар ойнатып, ойынды қыздырып, жа, аттан құласа да қайтып, қайтпастан көрдіңіздер ғой, жүректі де білекті жігіттердің осы серкеге ұмтылуларын көрдіңіздер. Болатыр қазір енді кезекпен кезек, алма кезек тартыс. Оралдықтар ортаны бермей жатыр дегенмен де Сүлейменнің Сентурмен атайын жігіттерді ортаға келіге кіріп із аламыз деп жатыр көксеркендерден көтеріп. Кім көтерер екен көрейік. Бұл да бір маңызды дүние. Бұл жерде дода болуда қазір. Серкеге талас 2 минуттың ішінде серке егер көтерілмесе ортада жекпе-жек басталады. Жекпе-жекте жаңа айбыны мықты екі аттың қайсы мықты сол көтеруге қазір ұмтылып жатыр. 2 минутқа жеткізбей көтереміз деп жатыр. Көтеріп талған сыңайлы дәл қазір. Көтеріп алды. Нармағанбеттің көксерген көтерген көрдік. Енді қазандыққа қарай ұмтылса, ал атын қамшылап алдыға қарай ұмтылған тұсы Салым Болаттың сыңайлы сұңғат. Қалай ойлайсың? Иә, бұл жерде Нармағанбеттің атын ойнақтатып қазір бүркітші шиіріп міне қазір қазандыққа жақындаған сәті, бірақ Сүлейменнің командасының ойыншылары тартыста, қорғаныста мықты дайындаған. Міне аттан құласа да, аты қашып кетсе де, міне ойыншылар қайтадан қосылып, қорғанышты көбейтіп, міне Салым. Салым бар, иә. Иманғазылы Нармағанбет. Иманғазылы Нармағанбет есепті еселей түсті. Дәл қазір есеп 5-1. Екінші тайм өте қызықты басталған сияқты. Сұңғат, бұл енді 5-1 есебі Сүлеймендіктердің сағын сындырып жібермей ме? Қалай ойлайсың? Жоқ, бұл жерде енді Сүлеймендіктер аттар шаршап қалған сынай, бірақ өздері жігіттерді орын үшін, жаңа жүлде үшін таласты әлі де тоқтатуды талап жатқан жоқ. Өте мықты белді шабандоздар екенін өздері әлі дәлелдеуде. Тартыста және де қорғаныста өте мықты. Дәл қазір енді жаңа асаулықтан атқан сәйгүлікті алып келетін сыңайлы, иә? Төрешілер. Аттан құласа да салттан құламайды дейтін сөз бар ғой. Дәл сол көрініс осы жерде көз алдымызда жүгіріп өткендей болсын. Шынымен де атынан құлап жатса да азаматтар қорғанысты берік қылды, бірақ енді тас қамал қорғанысты жарып шықты Нармағанбет. Иә, бұл жерде қазір серкеге талас, міне кім қаймықты келіп бүркітші шиіретін кезі, міне көтеріп кеткен бірінші номері Ақтілек Сарсен еңкеген болатын, бірақ көтере алмады. Ақтілек, айта кетейік, оралдық команданың ең тәжірибелі көкпаршыларының бірі, жас жағынан да, тәжірибе жағынан да жілік майы толысқан көкпаршы деуге толыққанды негіз бар. Атыраулықтарға мүмкіндік қой бұл. Барып салып жіберу керек, еңкей міне. Ай, міне, ақжалмен келіп еңкейген сәтсі болды. Алған сыңайлы. Аттың тұяғының астында тапталып жатыр. Дегенмен де оған қарамастан көтерді. Көтеріп алып кетті. Бірақ Салым болмады. Өкінішке қарай Сүлеймен көкпаршыларына жанкүйер болып отқан көрермендер үшін өкінішке қарай дейміз. Ал енді оралдықтардың қуанышына орай дегенмен де әлі де уақыт бар. Біз енді бір айналас бір екі минуттың ішінде екі Салым болғанын көрдік. Яғни әлі 15 минуттай уақыт бар. Бұның ішінде біз бірнеше керемет сәттерді, тамаша Салымдарды көреміз деген үміттеміз. Ең бастысы бүгін ұлттық спорт жеңеді, ұлттық рухымыз аспандайды, ұлттық мүддеміз шынымен биіктейді деген ойдамыз. Жанында Сұңғат Рысалиев отырған, тағы да естеріңізге сала кетейік, 5-ші орынға табандар деген Ақжайық команда. Міне қазір серкені маман Ақжол бас шықты, жерден көтеріп астында кішкентай қаратпен бас шығып еді. Онымен оралдық қорғаныс күшейіп ойналан сыртына шығып кетті. Көкпарда да жалпы тактикалық бөлініс бар ғой, иә? Қорғаушы, шабуылшы деген сыңайлы. Әлде алаңға шыққан азаматтар осы функцияны қай қайсысы атқара ала ма? Салымды қай қайсысы салып, қорғауға да қай қайсысы мықты беріп қорған болды? Иә, бұл жерде шыға беруге болады, әр ойыншы қай позиция қолданса да, бірақ та
бул ойын жана футбол ойын сыякта коргоочу шабуулчу ар ким өзүнүн ролун аткара милдетин дөрс аткаруу керек. Ортада орнотол түстү пайдаланып кай кайсына салым салып кетүүгө мүмкүндүк алат. Ия, бул жерде ортада деген жекпе-жек сайысы болот азыр. Сонун тамашалайбыз. Жекпе-жекте бул аттар бөлөктөн келет. Жекпе-жекке тиресип эки ат циркке бири-бирин жакындатпай өнөр көрсөтөт. Бул аттардын бабы да өнөрү де бөлөк. Кадырлуу көрөрмендер, эстериңизге сала кетейик, биз Махамбет ауданы Кеңөрүс ауылынын аумагында орналашкан Суулу улуттук спорттук оюн сабык орталыгында өтүп жаткан Сүлеймен Кап батыс аймактык көкпардан ашык турнирдин кола жүлдө үчүн таласын тамашалап отурмуз. Бүгүн финалдык актык бәсекелер, жалпы бул ашык турнирге 8 команда сай күлүктөрүн сайлап, намыстарын кайрап жеткен болатын. 4 команда актык сынга, ягъни 3-чү орунга талашсын жана 6 жүлдөгө талашсын жолдома алды. Дал азыр Оралдык команда менен алаң ээлери Сүлеймен Көкпар командасынын арасындагы 3-чү орун үчүн бәсеке эсеп 5-1 алда Оралдык команда. Дегенмен де әлі бұл есеп өзгеруі бек мүмкін. Дәл мынандай тартыспен, дәл мынандай таласпен, дәл мынандай рухпен біз міне 6-шы номердегі Сүлеймен Кап командасының ойыншысы тартып алып, тартыстан жұлып кетті. Міне жеке шыққан сәті. Дараланып шықты. Салым салуға кедергі жоқ ешқандай. Салым болмаған секілді. Қазандықтың сыртына түскен сияқты Серке, қателеспесек. Ойын жалғасуда әлі. Серкені қайттан енді қара жерден көтеріп, тақымына басып, қазандыққа ұмтылуына куә болатын боламыз қазір жігіттердің. Тағы да естеріңізге сала кетейік, бүгінгі енді ақтық сынның төрешілері, дәл қазіргі Көкпар додасының төрешілері Рахат Орындыбаев, Рахат Сатқалиев, Сағадат Жұмырғазин және Ринат Келимов екенін естеріңізге сала кетейік. Бұл азаматтар осы Көкпар спортында. Бұл жерде жаңа бір айта кететін жайт, бұл Көкпарда жігітте, мықты жігітте, жүрек жігіттер керек деп отырқо, көзінде оты бар. Соны біздерге мысалға айтады ғой, атын шықсын десең, талайык деп, 100 жылдық тарихын қалсын десе, талайык дейді. Ал 1000 жылдық тарихын қалсын десе, бала тәрбиеле деп. Егер жігіттер мысалы ата-аналар балаларын көзінде оты бар, айтады көзінде от болса қар жауса да сөнеме дейді абай атамыз. Енді отты жігіттер, жүрегі көзінде оты бар жігіттер көп болса, егер бұрын ата бабаларымыздың енді әрбір сөзді кесіп айтқан ғой. Салым бар дәл қазір Сүлеймен командасының көкпаршысы шабандозы Маман Ақжол өзінің нағыз маман екенін көрсетіп, Ақжол деп Сүлейменнің есебін еселеп 2-ге жеткізді. Бұл яғни жеңіске әлі де үміт бар деген сыңайлы. Сондықтан біз қос командаға да сәттілік тілейміз. Ең бастысы жарақатсыз жақсы бір тартысты көкпар болатын тілейміз. Көрермендердің де тілегі сол. Иә, әлі 10 минут, 10 минут уақыт бар. Аттар көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар деп жанында Сұңғатыр Салиев бауырым отыр. Шынымен азамат болып ұлттың ұпайын түгендейтін ұлы өсіргіңіз келсе, көкпар спортына ұлдарыңызды жақын бауылыңыздар деген өзінің лебізін білдірді. Көпшілік көрерменде бұл Сұңғат бауырымның тілегіне құлақ асары сөзсіз. Каспиан Ньюс телеарнасы ұсынып отырған эфирден кейін көкпардың көрермен жанкүйерлері, көкпаршылардың да саны артады деген бізде үлкен үміт бар. Иә, бір бұрын айтқан ғой, балаңды атқа мініп үйретіңдер, садақ атып үйретіңдер және суға жүзіп үйретіңдер деп. Сол егер осы үш өнерді үйрететін болса, жігіт мықты болады деп. Негізі қайғы жерде де жігіт сияқты бір қайратты, байсалды жігіт болғаны көрініп тұрады, жігіт екенін сыртына қарап. Әйтпесе қазір көп жігіттердің мана жеңіл жұмысқа, сой
Тулпарға сырға салғанша, тулпардың арқасына ес алып, әрине, екі тізгін бір жыл бұрын тең ұстап. Ақжол, Ақжол шабандысы. Ал Ақжолға Ақжол дейміз. Серкен бас шықты. Ұмтылыс жаман емес. Жеке, жеке шығуда Ақжол сай келді. Жалғыз қорғаушы бар, ол қарсылық танытар ма екен? Қазандықтың жанына жеткен тұс. Яғни салым есепті өте белді мықты шабандоздардың бірі бұл жаппай көкпарда өзін көрсетіп жүрген. Осының алдында да Ақжолдың салымы болды ғой. Осының алдында да иә Ақжол шабандоз салым салған болатын. Мына жолы болғыш азаматтарды қазақта аузының салымы бар екен дейді ғой. Ақжолдың да қай мағынада айтсақ салымы бар жігіт екен. Осы екінші таймның өзінде екі салым салып үлгерді. Есеп қысқарды шынымен де. Екі есеп айырмасы бұл әлі ештеңенің шешілмегенін меңзейді сыңайлысың. Яки ойында көріп жатырмыз енді. Бірінші таймнан екінші таймға ауысқан кезде қатарына төрт салым салып жеңіске жеңіп кеткен командалар. Сондықтан бұл кез келген уақытта өзгеріп кетуі мүмкін есеп айырмасы. Қазір көкпардан да камбэк көріп қалуымыз әбден мүмкін. Әлбетте, әлбетте. Қадірлі көрермендер, ұлттық спорттың жанашыры Сүлеймен промоушн дәл осындай сулы ұлттық спорт орталығында тек қана көкпарды емес, қыз қуысынды спортты аламан бәйгені ұлықтап жатыр. Руханиятқа да үлес қосып осынау алаңда аузымен тұз жеген шайырлардың шайқасында көрермен көрсін деп айтысқа да мұрындық болып отыр. Шынымен ата заңымыз конституцияның туған күніне бір шырай берген үлкен шаралар атқарылды. Дәл қазір оралдық шабандоз залға алды, жеке барды, тіпті бір емін еркін сала салған сияқты. Иә, бұл жерде енді атының басының қайтқыштығымен жүйріктігінің арқасында өзінің айыбын асырып кетті. Бұл жерде енді аттың ақылы көп, не шешетін сыңайлы. Уақытта тежеліп, уақытта бұрылып, қай кезде жылдамдықты түзету керек. Жарықтық жұлдызан ор ақылды ғой. Иә, әлбетте. Бұл жылдықлар тіптен үлкен ақыл иесі толыққанды негіз бар сыңайлы. Бұл жерде аттар деген өнер көрсететін мықты аттар керек болады. Шапса жеткізбейтін. Қуған қуса құтқармайтын бананы. Қашса құтқармайтын, қуса жеткізбейтін. Жылдам тежелу де маңызды е? Әлбетте. Сосын бұрылып кету. Қайтқыштығы мен тоқтауы өте маңызды бұл жерде. Және доданың ішіне кіруі. Кеудесі маңызды сосын е бұл. Тіпті бір атты көлденің олы ұрып құлатып кететінде аттар бар ғой. Иә, иә, бұл жерде палуанда құлайтын болса егер. Ал дәл қазір сол қаптал мен оралдықтардың шабуылы мәлек жағына айтқандай ат кеудесімен қақты, бірақ оралдық тұлпар құлай болған жоқ. Иманғазы Нармағанбеттің тақымында Серке қазір. Иманғазы Нармағанбет ішінімен ең көзге көп түскен көкпар істеуге болады. Салым бар е? Иә, мына салым болса да мына артына Серкемен бірге артынан қорғаймын деп Серген салдырмаймын деп бірге секіріп кетті міне. Сүлеймен командасының осындай жанкештілік керек қой. Әлбетте, жанкештілік бұл деген намыс ішінде жібермей жатқан. Намыс болмаса. Сүлеймендіктердің намысы қайнайтын сәт, өйткені өз алаңы, өздері жаттығып жүрген, өздері атын баптап жүрген, әбден үйренген жер ғой. Жердің де бұл жерде жаңағы септігі тиетін кездер бола ма сонда қалай ойлайсың? Аттың үйренген жері деп енді ат кірбияз жануар ғой, көп нәрсені қабылдай бермейтін, сиырмалы су ішкен жерден су ішпейтін деген сияқты. Иә, бұл жерде ең басты, ең қиын жері бұл атты тасымалдау жағы ғой. Жол шамалы болса, егер я болмаса жол алыс болса, бұл жерде аттар иә, қанша километр машина жүріп кетсе сонша километр ат жаяу жүргенмен бірдей болады ғой машинаның ішінде. Көлікпен әкелінген аты ғана, яғни аты ғана иә, ат стресс алып қалады кәдімгідей. Дәл қазір тағы да біз Жәңгібек Нармағанбеттің алдыға ұмтылғанын көрдік. Путин аты сәйгүлікпен салым болған салым болған сыңайлы, және емін еркін салып кеткенсіз. Жоқ, төреші бұл жерде салымның есептелмейтінін нұсқады, қолын көтеріп. Яғни есеп
7-3 болып қалды. Неге есептелмеді? Біле алдық па бұл? Я бұл серке ол шеңбердің шетіне тиіп қалғанынан кейін қазір ойын дода ретінде жалғасады, ортада серкеге жаппай талас қой. Қазандықтың ортасына түсір керек қой. Дәл ортасына түсір керек. Шетіне тиіп қалғанда да саналмайды. Өкінішті дүние болған сияқты оралдықтар үшін, әйтпесе бір қатты бір сыртына шығып кетпегесін. Шеңбердің сызығына тиді, оның өзі салынды алып тастауға рұқсат береді төрешілерге. Сенің алтын екеніңді деп бәле алтындай асықтың. Дәл қазір енді оралдықтар осы шабуылды аяқсыз қалдырмаймыз деген сыңайлы шабуылды бүгін түсінген дәл көксерге. Жерде кім жұлып алар екен жерден? Жерде жатқан серкені жұлып алып, тәуекелдің тұлпарын мініп алып, көк байрағын көтерген төбесіне Нұрмағанбет шабандоз мен. Нұрмағанбет пен Нұрмағанбет шырмен. Ағайынды інілі бұлар. Ағайынды бір үйден шыққан ағайынды інілі жастайынан аттың үстінде, аттың құлағында ойнап, асау мен жүрген. Еселеп деп жатыр, салым бар. Жәндібеков, Нұрмағанбет. Нұрмағанбет ағайынды осы азаматтарға біз алғыс айтамыз. Кейде бір ауылдан бір көкпар ұстатпай қалатын сәттер болады ғойсың. Иә, иә. Басында бір үйден бір әкенің қаны мен бір ананың сүтін емген адал ұлдардың осы ұлттық спортта жүрген үшін қуантады. Олай болса, бұл кісілерді туған әкеңнен анаңнан айналдым, тәрбиелігіңнен әкеңнен айналдым деп мақтауға толыққан негіз бар. Бір әулеттің емес, күллі ұлттық спорттың ұлықталуына осы бір әулеттің ұлдары мақтаныш болып жүр, қуантады. Токиода өткен олимпиадада ағалы қарындасты абайларды алтын алды ғой. Иә, иә. Сонда ел қуанды мысалы. Бір мемлекет ала алмайтын алтынды бір үйдегі екі адам алды дейді. Бүгін бізде сондай қуанышқа кенеліп отырмыз. Көкпардағы ұлдарды енді бір әулетке телуге болмайды сияқты сонғат, иә. Мынаудың баласы. Бұл ұлттың ұлы. Иә, иә. Елдің баласы. Қазақтың баласы деп, иә. Бұл жерде енді жігіттер жаңа айтатын, жігіттің мықтылығы сыналатын ойын. Бұл жерде ата-аналарда балаларына сондай тәрбие беру керек, баласын аямайтын. Неге десе, бұл баланы аясаны аяма дейді. Егер баласының қолы сынса, бас жарылса, ол деген тек қана бір баланың ғана өкініші болады да, жазылады ол, кетеді. Ал егер бұл балаң сырға тағып, манадай жаман ішімдікке салынып, жаман нәрсенің қолы болып жүрсе, егер ондай ол бала ертең барлық елдің де, барлық ұлттың ұлттың абыройын түсіретін. Салым бар дейді дәл қазір, сонымен есеп 9-да 3-ке 7-ті көкпардың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Яғни біз жайықты атыраумен телемген оралдық команданы қола жүлдемен құттықтай беруге болатын сияқты, қалай ойлайсың? Иә, құттықтай беруге болады. Әлде бәрі мүмкін деп айта аламыз ба? Жоқ, енді бұл жерде 3-9 есебімен алдыға ұзап кетті, иә, тең есеп. Волейбол емес, хоккей емес дейсіз ғой. Бұл көк бар дейсіз. Жерден көк сүркен іліп алудың өзі күш, тақымнан жұлып алудың өзі күш. Бірақ та бұл жерде мына Сүлеймен командасының ойыншылары өте мықты, мықты деңгейде. Мынау қазақта сұңғат бір үлкен үрдіс бар ғой. Бәйге жасасаң, ас берсең, осы жүлден алыстан келгендер алса екен деп тілейді екен бабаларымыз. Өйткені ас берген асыңның атағы алысқа кетсін десең, басқа жерден келген қонақтар бәйгелі болсын деп. Бәлкім Сүлейменнің азаматтары өз алаңымызда қоланы қанжылағанша оралдықтармен тәжірибе жинадық. Ақжайықты телемген бауырлас, берекесі жарасқан көршілерімізді қанжығасына байлап берейік деп жатқанша бір бірімізді батыр дейік, солай қалай ойлайсың? Әр қазақтың баласы бір бірін алға сүйреп, сондай жақсы ниетпен шығарып салу керек. Неге десеңіздер, енді бұл ойын ғой. Бұл ойынды ойналып осылай қалу керек. Дегенмен Сүлеймен командасы жеңіліп жатыр ма, болды деген дүние жоқ. Әлі таласты тоқтатпаған сыңайлы. Бұл да көз қуантады. Яғни жігіттердің әлі намысы алға жетелейді. Бұл жетістіктердің, жеңістердің басы ғана ғой. Кез келген жеңіліс ол тәжірибе, үлкен еңбек. Сондықтан біз дәл қазір көрермендерді құйқылап қол соғып жатыр. Делебені қоздырған, алаштың ұлттық спортын өзгеден оздырған,
Özgünün kansığın tansık etpey, özümüzden ulttık sportta oluqtağın ülken oyun boldı. Men oyuncularga, töreşlerge, körmenderge rahmet aytam. Jene ülken rahmetti Akjayık Kokpar komandasının beldi paluanı Şabandos Sungat Irsalip bawırma alqıs aytam. Sungat, atın sürünbesin. Rahmet. Jağında jağılmasın. Osında jarıstarda bizden birge suhbat berip Kokparды körmenge tanıstıra bergeysin. Akjayık komandasına jeke özüne Kokpar dodularında sattılık tilim bawır. Rahmet. Kadirli körmen, sonumen kola jüldönü kanjıgalağan Oraldan gelgen komanda eken közben kördük. Biz kuttuktaymız Oraldık komandanı atların baptap, alış şakırımga karamastan saygülüklerin saylap gelgen azamaktarga alğıs aytamız. Eñbek aktaldı, tökküntür eş ketpedi, kola jüldögü kol jetkizdi. Al alda Süleymen Kap Batıs aymaktık Kokpardan aşık turnirdin altın jülde üçün talası bolat. Sonduktan tartıstı bäsekenin aşık turnirdin en aytuulu dodasın jiberip almayıp bizben birge bolıñızdar. Osınau şarağa üytkü bolğan Süleymen Promotion'a jäne osının basındağı azamattarga alğıs aytamız. Al ulttık sporttıñ janaşırı retinde Kaspia News telearnası Keñörüstögü Kokpar dodasın körmenge arnayı ısınıp otur. Arnamızdan alıstamay bizben birge bolıñızdar. Дәл қазір бәсекеге де дайындық жұмыстары жүруде. Жалауын желбіретіп, азаматтар алаңның ортасында сәйгүліктерін тақымында тулатып, қандай көркем көрініс жер танабын қорып, тамырымызды шынымен тулатып, қазақы айбарымызды аспандатқан жақсы бір берекелі бас қосуға куә болып жатырмыз. Süleymen Promotion ұйымдастырған бұл ұлттық спорт түрлерінен айтулы дода, естеріңізге сала кетейік, қасиетті, қастерлі конституциямыздың туған күніне арналып жатыр. Заңы әділ, ары әппақ ұлттың мерейі үстем болатыны белгілі. Олай болса, ата заңымыз айбынды болсын, азаматтарымыз аттан түспесін, тақымында көк сөркені ешкімге жібермей тас қып жабыстырып алатын көкпаршыларымыздың қолынан көк байрақ түспесін ағай.